лица, да, как вы их видите. Вот этот парень и вот этот человек. Автопаспортный тураға сәретінде ресми түрде жариялағым келді. Нені? 2019 жылдың 8-ші ақпанында жоғарғы сот төрағасы мені жұмыстан тоқтату туралы өкілеттігімді ақтауқала сот төрағасының өкілеттігін тоқтату туралы және судья өкілеттігін тоқтату туралы жаңағы келтіріп өкім түсті. Осы өкімге байланысты, бұл өкім қайдан тұрдан деген бір ғана сұрақ туындайды. Осыдан өздеріңіз білесіңдер, тілектеріңіз бар, білмейтіндеріңіз бар осы Қазақстанның азаматы ретінде. Кейін Маңғыстау топырақтың осы азаматтарының жоғарға өсіру туралы. Осы жігіттердің біздің Маңғыстау жігіттері неге өсірмейді? Неге алқа төрағасы болмайды? Неге ол сот төрағасы болмайды? Неге жоғарғы сотта отырмайды? Неге біздің елдің жағдайын ойлайтын азаматтардың тағайындалып осында келмейді деген бағытта және қылмыстық іс қарау барысында мынау жемқорлыққа қатысты қылмыстық іс бойынша мына біздер 5-10 мың теңге жемқорлықпен ұсталған азаматтар 7 жылға соттаймыз. Ал Астана жағында, Алматы жағында 1 миллион доллар ұстаған азаматтарды өзіне кешірім беріп шығарып жібереді. Бірінші мәселе. Екінші мәселе мынау жемқорлыққа қатысты жаңа айтып отыр. Мына былтыр естеріңізде мынау біздегі учреждениеде түрмедегі отырған басшылардың сотын қарап мен істедім. Олар да азаматтар сотталған, бірақ олар жоғары соттан барып олар да қайтадан босап кетіп отыр. Мен айттым, сол уақыттағы ұлысымыздың ұяты жоқ. Туған аналары маған жылап келген, уақытты анай жеріне резервке тығып басқа камерада әйел қылып ұстаған азаматтар да сіздерге босатып отырсыңдар деп маған ренжіп келді. Сосын мен ол кісілерге айтқан, маған ренжімеңіздер, оны жоғары соттан босатып отыр, тек қана айыппұл салып шығарып отыр деп. Сосын келесі бір мәселе, осы біздің сот мәртебесі туралы конституциялық заңымыз бар. Заңымыздың өзін бүгінгі таңда ешқандай орындалмайды. Себебі соттың мәртебесі туралы заңында соттың тәуелсіздігі көрсетілген. Бірақ соттың тәуелсіздігі бүгінде ешқандай тәуелсіз емес, тәуелсіздік жоқ бізде сотта. Қазіргі қарапайым өздеріңіз, мен сіздерге қазір мына біздің қазақтың қарапайым азаматшаларына мен қазір таңғалып отырмын бір жерде. Кешегі күнге дейін қазіргі уақытта әлі мені президенттің несі жарлығы шыққан жоқ, жұмыстан босату туралы. Бірақ менің өзім қысым көріп отырмын. Себебі де қазір жоғарғы соттың төрағасы Даулиев Ержан Көкенұлы азамат таңертең қызметкерлері жіберіп тұр, өзінің қызметкерлерін менің кабинетіме шығыңыз деп опечатывать етуге әрекеттеніп отыр. Сосын мен айттым, біздер заң орындаған адамдармыз, қателік жасамаңдар. Себебі указ шыққаннан кейін барып тұр, президенттің указ шыққаннан кейін барып тұр, мен жұмыстан кетуге әзірмін. Бірақ қазір сіздер менің кабинетімді алмайсыңдар деген ниет кетті. Жаңағы енді бүгінгі пресс конференцияның өзінде жасап отырғаны, жаңағы жан жаққа бәріне тартарсыңдар деп есептеймін. Себебі оның бәрі туындап жаңалардың бәрі жазып 2014 жылдан бері жазып келе жатыр. Мына Тұтқарған ауыл соты төрағасы болған уақытта заңсыздықтың алдын алу үшін кейбір жасыратын ештеңе жоқ. Біздер қылмыстық істі қарау барысында міндетті түрде облыс сот бізді шақырып тұрып, жаңағы мынау саяси ахуал туғызатын істер болатын болса, соны міндетті түрде шақырып отырып бізден жаңағы талап етеді. Мына былай қарайсың, былай қарайсың деп. Соның біреуі жаңағы келесінің бәрі сол болмағаннан кейін президенттің атына жазған мен талай рет. Президенттің атына жазып 2014 жылдан бері жазып келдім. Кеше мына Асановтың өзі 11 желтоқсанда 2017 жылы тағайындалған ақты мен ол кісіге де жазғанмын. Себебі осы азаматтың өзі жаңағы ойларыңыз болатын болса, соттың тәртібін адалдық негізі Қазақстан Республикасы сотының заңында, конституция заңында көрсетілген мәртебесінде ең бірінші адамның құқығын қорғау. Ең бірінші адамның құқығын қорғау. Әрбір жаңағы не болжам сотталушының кінәсіне тағылмайды, сотталушының несіне тағылу керек, өзінің пайдасына деген. Бірақ алайда бүгінгі таңда біздер жасыратын ештеңе жоқ. Оған ешқандай мән бермейміз. Жоғары жақ бізді тыңдамайды. Себебі мен айтып отырғаным осы. Себебі енді келетін болсақ жаңағы осы жазуларыма байланысты күні кеше жаңағы мына Өзбекстан Республика азаматы Каландаров деген азамат жаңағы менен ақша алды деп үй салғызды, ақша алды деп. Жоқ, тұра тұрыңыз, қазір біз оған жеткен жоқпыз. Ол соңынан бөлек зат. Мен сол уақытта айтқанмын, бұл азамат егер де ақшаны талап қоятын болса, азаматтық істер жөніндегі біздер зайырлы мемлекетпіз ғой. Азаматтық істер жөніндегі сотқа талабын берсін, мен талапқа сол егер де мен шыныменен ақша бұл жігітке қарыз болатын болса, мен ақшасын қайтарып беремін. Бірақ ол азамат менің жаңағы үйімнің алдында келіп тұрып, ешкімге айтпай түсіріп алып тұрып, ұлттық қауіпсіздік комитетінің қызметкерлеріменен әдейі скриншот мына түсіріп алған, мен оны білген жоқпын. Жасыратын ештеңе жоқ, азамат болғаннан кейін үйім алдына келуді қой, сенің немерелерің ойнайды деп ұрсып балағаттағанымды мойындаймын.
оған мен айтпаймын, оған міндетті түрде айтамын. Себебі мен нағыз болмайтын болса, мен сені полиция қызметкерге шақыртамын да, қазір ұстап жіберемін деген. Соларды бүгін қазір ағызды бұл азамат пайдаланып, жоғарғы соттың төрағасы Дәулеев Жақтажманұлы, Рахметуллин Абай Жанболович және кім Дәулеев Ержан Көкен жақында тағайындап келді, 4 ай болды тағайындап келгенде. Себебі неден? Оның бәрі мына кешегі сотты болған Ақбердиева Айгүл ханымның ең бірінші 21-ші қыркүйекте кісі маған келіп түскен уақытта, сол уақытта мен барлығын қарадым да, бұларда қылмыстың құрамының көріп тұрған жоқпын мен қазір. Сондықтан да ақ-қарасына жету үшін міндетті түрде кешегі не бойынша өзіміздің заңымыз бойынша қаулыға байланысты арнайы сараптама тағайындаған. Оны мына Айгүл ханымның өзі біледі, қорғаушысына қасында тұра тұрыңыз. Да, домашнее производство было. Да, да. Первоначально я вел. Содан кейін тағайындаған кезде Алматыға мен жібердім, содан кейін мен осы қазіргі тіркеуге айынан бастап 5 ай бойы қазір мен қуғында жүрмін қазір. Қуғында жүрмін. 5 ай бойы жаңа күні түні қуғында жүрмін. Соның бәрін жаңа келіп тұрып жюриге әкеліп салып тұрып, кешегі жюриге салып тұрып, жюридің ішінде жаңағы мені жаңа сіз деген судья тәртібінің құқығын бұздыңыз, балағаттадыңыз деп тұрып, мені қазір бүгінгі кеше 8 күн мен өкілеттік тоқтатып отырмын. Себебі неде? Себебі мына қазір сол күні 6 ақпан күні мына Ақбердиева Айгүлге қатысты ақтау үкімі шығарды. Ақтау үкімінде жаңағы бізді қайта-қайта облыс соттың төрағасы шақырып алып, Дәулеев Ержан Көкен, Қарабаев апелляцияның төрағасы сол кісілерді шақырып, шақырғаннан кейін біздерді жаңағы мына Ақбердиева ханымды міндетті түрде бас бостандығынан айырып жазасын беру керек деді. Тікелей солай айтты. Оның дәлелдемесі ретінде мені бейне тасыма құралы бар әріптестер, түсінікті ма? Себебі мен қараптан қарап заң орнадан болғаннан кейін бұрын оперативный жұмыстарды бәрін істеп келдік, тергеуші де болдық, оның бәрін біз білеміз. Ондай жеме жемге келген уақытта үлкен резонанс туғызатын, ахуал туғызатын, саяси ахуал туғызатын істердің бәрін мен жазып аламын. Себебі өзіме қазір дәлелді болу үшін. Бүгінгі таңда сол ісінің дискісін мен қазір кімге Айгүл ханымға табыс етемін. Және бұл видео ненің дыбыс бейне жазба құралының елбасына президенттің атына жоғарғы кеңестің төрағасының атына міндетті түрде жіберемін, жолдаймын. Яғни айтқан уақытта бұл міндетті түрде жаңағы Дәулеевтің айтуы бойынша төрт баланың анасы бізде сонда елдің бүкіл ютубта интернетте бәрі қарап отыр қазір. Қарап отырғанда сонда 45 мың подписчикті біз соттауымыз керек пе? Елдің ол жағдайы қалай болады сонда деген уақытта ол кісілер айтты, мен жоғарыдан талап солай, саясат солай деп сөйледі. Сондықтан осы бағытта мен қазір Байторова ханым ақтау үкімін шығарды. Жігіттер, ешкім ештеңе бұзып тұрған жоқ. Сондықтан сіз тұра тұрыңыз. Соны сөйлесеміз. Біріншіден мынау қалай болады? Провокация сонсы, милиция келіп бәрімізді ұстамасын. Мыналарды қараңдар. Жігіттер тоқтаңдар. Сіздерден Қазақстанда қандай адамдар? Я наблюдатель. Не смейте меня трогать. Друзья, я сейчас нахожусь в городе Актау. Вы видите, что происходит перед гостиницей «Ренессанс». Я как независимый наблюдатель, как правозащитник нахожусь здесь. И мы видим, что происходит, понимаете?
мы видим, что происходит. Я правозащитник, не смейте трогать. Я правозащитник, не смейте трогать. Я правозащитник. Правозащитник, без аппарата. Я правозащитник. Я вас понял. Вы давайте для выяснения ответа. Я правозащитник. Я правозащитник. Я правозащитник. Вы понимаете?